Сәлем достар, қалайсыңдар? Ханым Келін каналына қош келдіңдер. Бүгін клубника мен шоколадты ертіп, клубникаға пойыз батырып жейтініміз боламыз. Батырып жейтін боламыз. Біз қазір шоколадты ертіп и клубниканы батыратын боламыз. Қазір бұл шоколадты ашып, бөліп, мына пакетикке салып, ысық суға батыратын боламыз. Батырамыз, иә? Келіңдер, ашамыз. Аты не бұның сонда? Клубника в шоколаде. Клубника шоколадная. Әкелін, көмектесейін ба? Иә, мен қазақша мынаны аша берейін. Қазақша шоколадты. Мен аштым. Иә. Ангелия, қай жақта тұрамыз біз? Қазақстан ба? Хан Қазақстан. Қазақстан. Қазақстан деген жерде тұрады екенбіз ғой. Мынаның ішіне саламыз ба? Иә, қазір шоколадты бөліп саламыз қазір. О, тоқта, мен толығын ашып алайын онда. Көмектесейік. Вау, мына шоколад. Бөлеміз. Ана Қазақстанда. Қазақстан деген шоколадты. Дариға ашып тұрады, мен ішіне саламын. А мен қазақша шоколад саламын. Ой, бай. Маған кел, сен маған көмектесіп тұрасың. Бөліп бөліп жасай. Біздің шоколадтарымыз өзінен өзі еріп жатыр ғой. Иә. Бола ма осылай? Иә, иә. Осылай ерітеміз, ішіне саламыз. Болады ғой, иә? Бөлу керек па? Бөлу керек. Ысық суға саламыз. Бәрін сала берейін бе? Иә. Сіздер сала беріңіз, иә? Бәрін саламыз. Болды. Тез еріседі. Тез еріп жатыр. На, Қазақстан шоколад дейсің ба? Дегустация. Қазақстанның біреуін әкелші ана ішіне. Қазақстан еріп кетті ғой сен, қалам дегенше. Ал, бер, Қазақстанды бер. Сау. Ал, клубниканы қазір зубочистка қыла берейін. Дегустация кетті. Мон. Тоқта, дәл ғана болды. Еріп кетті ғой. Ай, сонша басқаның не? Тряпка. Міне. Қазақша ерігенше мынаны мынаға салып, шетке қояйық. Мороженое болайын деп отыр ғой сендер. Мороженое. Вот. Сүт қалған, не болып Что, давай. Шетке тұратын. Шетке қоятын да. Мына жерде кішкене қазір алып қояйық. Тряпка. Сүртіңдер осылар. Мен өзім сүртіп алайын. Вот қоя салыңыздар солай. Өзі сүртіп алады. Оған дейін ана тықсаңыздаршы зубочистка. Зубочистканы тығатын боламыз клубникаға. Осында ма? Мынасын қоямыз ғой. Жоқ, оны кейін шоколадты қоясыздар ғой. Иә. Жоқ, клубниканы шоколадқа батырғаннан кейін саласыздар ғой тарелкаға. Міне. Біріншісін. Үстіне қоя берейік не? Жоқ, соны доскасын өзіне қоя беріңіздер, анаған шоколадты саласыздар клубника. Доскасына ма? Бағымда клубниканы. Жақындатсаңдаршы бағымға да. Бағым. Тықсыңдар бағымда. Ой, ана жігіт уже шоколад болып жатыр ғой. Қол шоколад болып жатыр. Қол. Мында қой. Мында қой, мында қой. Бағым тықтың ба? Бағым түрі көрінбей қалды ғой. Шоколадымыз. Ал, менің балам деген шоколадты осылай Қазақстанды жалайды ғой, Қазақстанды жақсы көреді. Қазақстан деген шоколадты жақсы көреді. Күшті. Сосын Мынаға шетке қоя беріңдер. Мына шетке бір шетінде алып, бір шетінде бір шетіне қоя беріңдер. Маған бер, мен көмектесіп жіберейін саған. Таяқшаларын жетсе болсын. О. Ғой. Сосын шоколад ерігеннен кейін осыны шоколадқа батыратын боламыз. Мен тәтті батып ойлаймын. Қангерейде. Қалыңызды. Бетінде де шоколад болып қалыпты. Бер, мен де көмектесіп жіберейін. Шай істеп жатсыңдар ма? Ауыстырып жіберейін. Қоя тұр. Азақ қой. Şimdi еріп кетеді шоколад дегендер. Ерімеген. Ерімей артын ойма шоколадтар. Су қылған шығар мүмкін. Суын ауыстырдым ғой, ыстық суға. Енді еріп жатыр. Вот, ал біреу қалды. Әкел біреу. Болды ма? Последний екеуі қалды. Қазір ерісін Қазақстан толық ерімей жатыр әлі. Вот, бәрін тастадық біз. Біз бәрін клубниканы тастадық. Қазір күтеміз. Таяқты до конца тығыңдар, әйтпесе қазір. Бер, мен шығып кетеді. Өзім істеймін. Қысқа ғой зубочистка деген. Бірақ клубника негізі жерден тез шықпас. Оля, балам не болды түрің? Шоколад. Біз Қазақстанның жемісі солай Қазақстанды. Бет аузында Қазақстан, Қазақстан деген шоколадты жақсы көреді ғой. Қазақстан, Қазақстан. Қашан ерісін деп күтеміз ба? Ерісін. Қазақстан, Қазақстан. Клубника, шоколад ерісін дейміз, иә? Күшті болатыны. Балам деген. Не? Ой, тіл не болып кетті сенің ауызың? Тіл не болып кетті сенің? Ол мороженое. Достар. Ол мороженое болып кетті ма? Қазақстан шоколад. Қазақстан еру қиындау екен. Түбіне қарай батырып-батырып жібермей. Тәрбиелерін. Достар, Қазақстан шоколад тез ерісін деп көп лайк басып қойыңыздар. Ал, мінекей шоколадтарыңыз. Так. Қоңырауды басыңыздар. Иә, қоңырау. Қоңырауды қалай басады? Қангерей көрсетші, лайк. Көрсетші, лайк, байыңызға көрсетші, Қангерейге. Қалай басады? Лайкты былай басамыз. Тоқта, бағым. А қоңыраушаны пшик деп басамыз. Қалай басады, олай баса ма? Лайкты былай басамыз, а қоңыраушаны пшик деп басамыз. Концерт өткізіп береді. Әне, шығып кетіп отыр. Тоқта, тоқта, әкел, әкел. Не істейін, ана жаққа қою керек па? Маған берсеші, мен қоямын. Маған бере саламын, өзім қоямын. Ай, сендер. Сендермен бірге мен де. Батырамын. Батырады, батырасың. Ана зубочисткаларың шығып кетеді қазір. Жай батырыңдар. Ана біреуін бер жағын қойшы мына жаққа. Баян бер. Оля, не болды? Бір клубника шоколад емес, өздерің шоколад жеп болдыңдар ғой. Шоколад. Болдың да қоя сал енді, болды. Әкел, қолын басын тартып сенге. А, қызым, ойбай. Бағым, сен отыра берші. Бағым, тимей ақ қой сен. Сен соңында дегустация жасайсың. Мен де кесте қояйын. Иә. Кеспей қой. Біз пока істейміз, Әкет екеуміз істейміз. Әкет екеуміз істесін, ал. Екеуміз. Мен мынандай 3 теңге береді, 3 теңге. Қара түрін істеп бергенмін. Вау, мынандай До шоколад. конца батырсаңызшы, клубникаңыз батпай қалды. Суық болады. Суын төкпеңіз. Ой, осы күшті болады осы. Анам клубника қысқа алып берсеңізші. Мінекей. Соны айттым жаңа, зубочистканы до конца тығыңдар дедім. Мен бәрін до конца тықтырдым. Мен емес қой енді. Нас. Тықтырып қояйын, тықтырып. Тимей қойшы, мен өзім істеп жатырмын. Ішіне түсіріп алатын қазір. Ол ішінде қалды клубника. Басқасын берші. Қазір. До конца сол шоколадтың ішіне. До конца туысады ол шоколадтың. Қалып кетіп жатыр. Әпер тағы да. Алдыңыз ба клубника? Ішінде жатыр бір клубника. Клубникамыз ішінде жатыр ғой. Тимеша. Ішінде жатыр. Ана не істейміз? Шықпай қалады. Жеп отырады. Шықпай қалады ғой қазір. Вау. Зубочистка болмайды екен негізі. Шығып кетеді екен, иә? Жоқ, маған сәл үлкендеу ыдыстар болу керек еді, сонда болатын еді. Өйстіп қоя берейік, мына болады осы. Осының өзі жақсы ғой. Осындай. Үлкен клубника бар екен. Жоқ, қаптау ыдыс болу керек еді. Сонда Шоколад. Қара шоколад көп қой. Қара шоколад дүниенің күшті болып жатыр. Сіздің клубника шоколадыңыз деп отыр өзі. Біз клубникамыз осындай. Қара шоколад. Қара Осының ішінде бір клубникамыз кеткен ғой. Аппақ Ақтың ішінде де біреу жатыр. Қара, қара. Кетеді, мен шықпаған дедім. Тыныш болды. Сен үстемедің ғой деймін. Кет ішіне. Мен Қоя сал. Ананікі зубочисткасы басқа жағынан тесіп шыққан, қарасаңызшы. Қайсы? Ой, Қанкерей, қанкерей. бәрі шоколад болатын болды ғой. Ода мен үсті басым бәрі шоколад болды. Бір екеуін батырамын деп. Мынандай нәрсені қай жақтан үйренгенсіңдер? Ой, қазір. Қан Тренд қой қазір. Тренд. Мына тренд деген соң істеп жатыр. Бір тренд болсын деп. Жұрттан қалыспайды. Халық Иә. не істеп жатыр болсын деп. Қазір ана холодильникке қатырып алайық кішкене. Да. Оля, сіздікіне жартылай шоколаде болды. Сіздің клубникаларыңыз да. Ой, кетті. Қолымның бәрі шоколад болды екен бәрінің. Бетімізді айтсайшы. Үсті басым бәрі шоколад болды менің. Бетімізді шоколад болды. Одан да. Осыны осылай емес, басқа жақта тие беруге болады екен. Қолымызда шоколад. Ура! Әкел, бай. Қара көп. Қара көпті оны. Қара көп. Ана Қара көп. Мына ақтың ішінен уже шоколад андай. Шоколад. Су бөлініп жатыр бұл шоколад. Иә. Намыс. Клубника Рошенмен онша онша емес екен шоколад Рошеннің. Клубникамыз күшті болып Онша кетті. емес екен ғой мынау. Шоколадпен осылай, вау, әкел. Намыс. Мә, мынандай болып ішінен су бөлініп жатыр ғой шоколадтың ішінен. Орын жоқ. Орын жоқ. А, Орын жоқ қой. Бітті ма? Менікі өтірік болса да болды. Иә, бітті. Сіздікі жартылай шоколаде болды. Иә. Енді осыны қатырып алайық. Сосын Осындай болды ғой менікі. Ой, Бір, екі, үш. Жақта. Болды. Қара шоколад көп қойшы мақтан көріп. Күшті болды, иә, шоколадтарымыз. Иә. Достар, міне біздің шоколадымыз, клубника в шоколадеміз осындай болды. Бірінші рет істеп тұрғаннан кейін өзі жартылай в шоколаде болды енді. Қазір осыны қалған шоколадпен қараның үстіне ақ, ақтың үстіне қара шоколадпен узор жасайтын боламыз, иә? Иә. Жіберейік, кәне, сүртіп жіберейік пленканы. Әйтпесе қазір шоколадпен су араласса, онша болмай қалады. Енді қара. Қараны істейміз. Араларында клубника в шоколаде істеп жегендерің болса, өз пікірлеріңді жаза кетіңдер, иә? Иә. Сіздердікі қалай шықты, бәрін жаза кетсеңіздер. Міне, Болады. До конца тықпағанның несі осы. Қандай болды мынау енді? Мынау тесік кішкентай болып қалды ғой. Дәулеу қылып істесе керек екен. Қазір. узорларын көрсетейік, сосын кейін соңында көрсетеміз, иә? Иә. Өтірік узор болып кетті ма? Иә. Осындай өтірік узор болып кетті. Иә, қоямыз. Қатқаннан кейін жейсіңдер, түсіндіңдер ма? Иә. Асықпаңдар ешқайда. Толық қатпаған сияқты ғой шоколады. Мына үш қыз ғой асығып кеткен. Міне. Бұнікі осындай болды. Узор жасаған оңайлы болады екен, бірақ просто мен көбірек қылып шоколадын құйып жатырмын да. Достар, мені бізде осындай шықты. Қазір дәмін көретін боламыз. Ана ақ шоколадқа кішкене су қосылды ма, бір нәрсе болды да, клубниканың суы шықты ма, сөйтіп дұрыс ақпай қалды қара шоколадтың үстіне. Көбірек узор жасауға тырыстық, себебі бұлардың клубникасы жартылай в шоколаде болды. Иә. Ал енді дәмін көріңдер. Желание загадать етіп көріңдер енді. Бір шет жеп жатсыңдар ғой. Клубника в шоколаде. Күшті. Күшті ме екен? Иә. Күшті. Не, ақтың үстіндегі қара шоколадтың дәмі білінбейді ғой ана жеген кезде. Қаранікі басымдау ма? Иә. Достар, осымен бітті. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.